Зейнетақы қорында жинақталған қаржыны оқу мен тұрғын үйге қашан және қалай шешуге болады? Бұл туралы бүгін үкімет үйінде өткен баспасөз мәслихатында мемлекеттің әлеуметтік салада атқарған қызметінің қорытындысын шығарған вице-премьер Бердібек Сапарбаев айтып берді. Айта кетейік, палаталардың бірлескен отырысында мемлекет басшысы үкіметке зейнетақы қаржысын пайдаланудың мүмкіндіктерін биылғы жылдың соңына дейін жетілдіруді тапсырған болатын. Зейнетақы шотындағы қаражатты қолдану салымшының жинаған соммасына байланысты болмақ. Бекітілген норма бар. Сәйкесінше есепті жүргізіп көрдік. Біріншіден, бүгінгі күнге дейін сомма қандай. Екіншіден, қазақстандықтардың өмірінің орташа ұзақтығы. Ол 75 жыл. Мәселен, зейнетақы шыққаннан кейін шотта қанша жылға ақшасы қалуы керек деген. Осының барлығы ескеріледі. Жалпы 40%-ы қалуы қажет. Зейнетақы қорындағы қаржыны баспана сатып алуға, ем қабылда білім игеруге жұмсауға болады. Анықталғаны, зейнетақы қорында қазір 10 триллион теңге бар. Бұл шамамен 10 миллионға жуық салымшы. Орташа алғанда әр салымшыға 1 миллион теңгеден келеді. Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, жайлы өмір үшін кем дегенде 11-12 миллион теңгеден жинақтауға жет. Жақын күндері үкіметтің ұсыныстары президент әкімшілігіне тапсырылады. Бұдан соң мемлекет басшысы шешім шығарады.